Ассаламу алейкум, ардақтаған эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қазақстан жоғарғы мектебінің ұйымдастырушысы, химия ғылымдарының докторы Зейнолла Молдахметов 85 жасқа толды. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген ғылым қайраткерінің мерейтойы қарсаңында ауқымды конференция ұйымдастырылды. Күмәнді дәрі-дәрмектер сатылымнан алынады. Бірнеше препараттың құрамындағы вальсартан белсендісі адам ағзасына қауіпті деп танылған. Қайнатылған тосаптың зиянды екенін білесіз бе? Дәрігерлер осының кесірінен адам қант диабетіне де шалдығуы әбден мүмкін дейді. Қазақстан жоғарғы мектебінің ұйымдастырушысы, химия ғылымдарының докторы Зейнолла Молдахметов 85 жасқа толды. Облыстық әкімдікте ғылым қайраткерінің мерейтойына арналған салтанатты қабылдау өтті. Профессор аймақ басшысы Ерлан Қошанов және ғылыми зиялы қауым өкілдері құттықтады. Атақты химик Зейнолла Молдахметовтың 85 жылдығына еліміздің барлық ғылыми элитасы жиналды. Қарағандының құрметті азаматы жоғары лауазымды шенеуніктерден құттықтау сыйлықтарын қабыл алды. Олардың қатарында үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев пен Нұр Отан партиясының төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаевтың құттықтау хаттары бар. Облыс әкімі Ерлан Қошанов та мерейтой иесіне өз құттықтауын жеткізді. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов ғалымның еңбек еткен жылдарында ғылыми техникалық прогреске үлкен үлес қосқанын ерекше атап өтті. Сондай-ақ Зейнолла Молдахметовтың мерейтойы бүкіл Қазақстан үшін ортақ мереке екенін тілге тиек етті. Бұл мерейтой жалғыз Зейнолла ағамыздың отбасының ғана емес, бұл Қарағанды жұртшылығының елеулі оқиғасы деп біз есептейміз. Сонымен қатар біздің отандық ғылымның мерекесі деп есептейміз. Сондықтан мына сіз облыстық қана емес, Зейноллаға мемлекет масштабындағы үлкен тұлғасыз. Сол елбасы да сіздің еңбегіңізді жоғары бағалап, көптеген орден медальдармен, басқа да марапаттармен марапаттады. Мемлекет емес, қоғам да сізді жоғары бағалайды. Мына шыны керек, бүгінгі Қарағанды интеллигенциясының ұйытқысы біздің Зейнолла ағамыз десек, ол артық айтқандық болмайды. Ғалымның өзі қабылдауға балалары мен немерелерін ертіп келіпті. Салиқалы жасына қарамастан Зейнолла Молдахметов сергек көрінеді. Бүгінде көпшіліктің еңбегін елеп, құттықтап жатқанына өз ризашылығын білдірді. Мұндай тойдың өзі бір жақсылық жері еске салады. Өткен кеткенде еске салады, сол адам соған қуаттанады. Сонда елге көп рахмет айтамын. Мәскеуде болды, Ташкентте болды, соның бәрі де үлкен бойға деген үлкен азық қой. Зейнолла Молдахметұлы 250-ден астам ғылыми еңбектің авторы. Профессордың мақтау мадақтамалары да жетіп артылады. Зейнолла Молдахметов достық, парасат, құрмет белгісі, ордендермен және Астана еңбек үшін медальдармен марапатталған. 2001 жылы ғалымға Қарағандының құрметті азаматы атағы берілді. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген ғылым қайраткері Зейнолла Молдахметовтың 85 жылдық мерейтойы кең ауқымдағы конференциямен жалғасын тапты. Оған отандық және шетелдік атақты ғалымдар қатысты. Іс-шара Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановтың қатысуымен өтті. Төртінші өнеркәсіптік революция жағдайындағы ғылым, білім және өндіріс. Дәл осындай атаумен өткен конференция органикалық синтез және көмір химиясы институты қабырғасында болып өтті. Ауқымды шара танымал ғылымдардың идеяларымен алмасу алаңына айналды. Ғылыми техникалық конференциямыз біздің мынау ғұлама ғалымымыз, мынау химияның негізін қалаушының бірі Евгений Арстанович Букетовпен бірге істеген, Абылхас Сагеновпен бірге істеген, қызмет істеген академик Зейнолла Молдахметов 85 жылдан арналған. Және де сол туған юбилейін атайық деп отырып, елбасының жіберген жолдамасы соны қалай іске асыру жағдайын бір басын көрсетейік деген оймен мандай выставка жасап жатырмыз.
Шаранын құрметті қонағы ресейлік ғалым Карпенко Михаил Петрович болды. Профессор академик Зейнолла Молдахметовтың білім беру саласына қосқан үлесін ерекше атап өтті. Мен Ресейде оқу орталықтарын құрумен шұғылдансам, Зейнолла Молдахметов осы іспен Қазақстанда айналысты. Және қысқа мерзім ішінде желіні құрып үлгерді. Барлық негізгі деген қалалар осы желі арқылы жұмыс жасай бастады. Нәтижесінде Қазақстанда дистанциондық білім пайда болды. Үш іргелі инновациялар енгізілді. Осының барлығы әрине Зейнолла Молдахметовтың атқарған еңбегі. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов та білім саласындағы ғылымның еңбегі туралы атап өтті. Бұл Зейнолла Молдахметұлы ағамыздың мерейтойы. Ал бұл мерейтой бұл туған туыстары үшін емес, Зейнолла ағамыздың дос әріптестерінің ғана емес, бұл Қазақстанның ғылымы мен біздің отандық ғылым мен Қарағанды жұртшылығы үшін де үлкен айтулы оқиға. Осы қарағандылықтар атынан, әріптестеріміздің атынан, Қарағанды жұртшылығының атынан Зейноллаға мерейтойыңызбен шын жүректен сізді құттықтаймын. Конференция барысында ғылым докторлары мен жетекші жоғары оқу орындарының ректорлары сөз сөйледі. Пленарлық мәжілістен кейін қатысушылар ғылыми зерттеулерді қорғау үшін 4 бөлімге бөлінді. Онда ұлттық тарих ғылымы дамуына университет тарихшыларының қосқан үлесі, сондай-ақ кадрларды даярлаудың қазіргі жағдайы мен химия ғылымының жетістіктері жайында баяндамалар оқылды. Әжірқын Сесен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңа жылда Қарағандының жұқпалы аурулар ауруханасында көз жұмған 3 жасар Айзерек Қахарманованың өліміне шұжық себеп болған. Бұны жарты жыл бойы жүргізілген сот медициналық сараптамасы дәлелдеді. Бірақ 90 беттік сараптама қорытындысында жазылғанда марқұм Айзеренің анасы жоққа шығарады. Сөзінше, қызының өлімін тексерген мамандар негізгі сұрақтарға жауап бермеген. Сот медициналық сараптамасы бүлдіршіннің анасы ауруханадан үйіне 13 сағат қалып кеткенде шұжық жегеннен қайтыс болғанын көрсеткен. Мамандар тіпті осы уақыттың ішінде Айзеренің бірнеше инфекциялық микс, ротты және энтеровирустарын жұқпалы аурулар ауруханасында емес, үйінде жұқтырғанын анықтаған көрінеді. Диана Қахарманова енді шетелдің сарапшыларынан көмек сұрайтынын айтады. Сараптама қорытындысына шағымданамын деп тіпті қорғаушыны да жалдаған екен. Еске сала кетейік, 3 жастағы Айзере 90-ның 31 күні қайтыс болған еді. Жөтелі қысып ыстығы көтерілген бүлдіршінге анасының айтуынша бірде-бір дәрігер көмек көрсетпеген. Біз ден анализдер алды, Айзереден де анализдер алды, бірақ ешқайсында ондай ештеңе шыққан жоқ, вообще ешқандай вирус жоқ, колбаса бәрі таза, біздің организміміз бәрі таза деп шықты. Ал осы судебный медицинский экспертизаның қорытындысы, вообще тағы да колбаса кінәлі, колбасаның себебінен мамасы алып кетті, тағы бір жерде бір момент бар. Күмәнді дәрі-дәрмектер сатылымнан алынды. Вазар 80 миллиграмм, Вазар H және Нортиван дәрілері уақытша айналымнан шығарылады. Бұл препараттардың құрамындағы Валсартан белсендісі адам ағзасына қауіпті деп танылған. Қарағанды облысының ақхалаттылары бұл дәрілерді қолданып жүрген адамдарға препаратты сатып алған дәріханаға қайтарып беруге кеңес береді. Атап өту керек, аймағымызда аталған препараттарды пайдаланып жүргендердің саны 5000-ға жуық. Артериялық гипертония, инсульт, жүрек талмасы бар науқастарға арналған бір қатар дәрілердің құрамынан белсенді заттар табылған. Қытайдың фармацевтикалық компаниясына тиесілі бұл өнімдердің құрамында Вальсартан белсендісі бар. Бұл туралы өндіруші компания импорттаушыларына шілде айында ескерткен екен. Себебі олар препаратты әзірлеу технологиясын өзгертуіне байланысты дәрі-дәрмек құрамындағы мөлшерлік норманы бұзып алған көрінеді. Аймағымыздың ақхалаттылары шетелдік әріптестерінің хабарландыруын ескере отырып, бұл дәрілер адам өміріне қауіпті деп тануда. Осы жылдың шілде айында және 1 тамыз айларында екі дәрілік заттың тіркеуден алынған Нортиван және Вазар. Осы дәрілік заттардың құрамында Валсартан деген субстанция бар. Европа агенттігінің ақпараты бойынша осы субстанцияның ішінде нитрозодиметиламин заты бар. Осы зат адам ағзасына қатерлі ісік болуына себеп болады деген болжам бар.
Бұл дәрілерді тұтынушылар енді сатып алған дәрі ханасына қайтарып беру тиіс. Вазар Нортиван дәрілерінің құрамындағы вальсартан белсендісі адамды қатерлісік ауруына шалдыруы мүмкін. Сондай-ақ дәрігерлер артериялық гипертония, инсульт, жүрек талмасы бар науқастар дәрісіз қалмайды деп сендірді. Себебі бұл дәрілерді ауыстыратын дәрі-дәрмек бар көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Ертеде қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Саран қаласында күн электр стансасының құрылысы аяқталуға жақын аталмыш станса Орталық Азиядағы ең ірі кәсіпорындардың бірі болмақ. Бұл туралы қала әкімі Ержан Темірханов мәлімдеді. Жақында ғана бұқаралық ақпарат құралдарында бұл жоба жүзеге аспай тұрғаны туралы мәлімет таратылған болатын. Күн электр стансасының құрылысы өткен жылдың маусымында басталды. Тіпті облыс әкім Ерлан Қошанов іргетасқа капсуланы салуға қатысқан болатын. Кәсіпорынның аумағы 160 гектарға жетеді. Ол 370 мың фотовольттық панельді құрайды. Жобаның қуаттылығы жылына 145 миллион киловатт-сағат болады деп күтілуде. Бұқаралық ақпарат құралдарының айтуынша жоба тоқтатылған. Мен оны қарапайым түрде айтамын. Бұл жай ғана әңгіме. Шын мәнісінде жоба сәйкесінше дайындықтан өтті. Орнату және құрылыс жұмыстары осы жаздың басынан бастап жүргізілуде. Онда шамамен 300 адам жұмыс істейді. Қазір бағаналарды орнату бойынша жұмыстар жүргізілуде. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, сағатына 100 бағана орнатылады. 10,000 бағана орнатылды. Қарашаның соңында жоба аяқталады деп күтілуде. Барлығы жоспарға сәйкес жүріп жатыр, іске асыруда қиындықтар жоқ. Жоба Европалық одақ өкілдерінің бастамасымен жүзеге асырылады. Негізгі серіктестер Schneider Electric пен Grass Engineering кәсіпорындары болып табылады. Саран қаласының әкімі құрылыстың сомасы шамамен 340 миллион ақш долларын құрайтын шетелдік жеке инвестициялар есебінен жүзеге асырылатынын атап өтті. Ажырқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қайнатылған тосаптың зиянды екенін білесіз бе? Бір сағат бойы 100 градус ыстықта қайнатылатын жеміс жидектердің пайдалы дәрумендері жоғалады екен. Дәрігерлер осының кесірінен адам қант диабетіне де шалдығу әбден мүмкін дейді. Сондықтан мамандар қыста мұздатылған тосапты көп жеуге кеңес береді. Оның пайдасын әріптесі Мирангүл Салқынбаева біліп көрген еді. Мамамда жақсылап пластик ыдыстарға жақсылап жуып-жуып салып Бақыт Әбілова немерелерімен балалары сияқты тосаптың қайнатылған түрін ұнататынын айтады. Дегенмен қысқыға жеміс жидектерді тоңазытқышқа қатырып қоям дейді, өйткені суық тиген балаларына мұздатылған тосап көмек болады екен. Құрамындағы жаңа витаминдердің бәрі қайнатқаннан кейін жойылып кетеді деп айтады. Сосын желатин свежий дегенде ғой, енді қыста свежий болмайды. Қайнатылғаннан көрі мұздатылған жеміс жидектердің адамдардың не үшін көп таңдайтынын біздің де білгіміз келді. Сондықтан тосапты өзіміз жасауды жөн көрдік. Ол үшін әуелі біз қант пен жидектерді сатып алуымыз керек. Рахмет, сау болыңыз. Тосапты таңқурайдан жасауды жөн көрдік. Негізі мұздатылған тосапты дайындаудың бірнеше тәсілі бар. Жеміс жидектерді осы қалпында қантпен қатырып қоюға да болады. Тоңазытқышта сақталатын жидектердің мерзімі 3 айға ғана жарайды екен. Мұздатылған тосапты жасау үшін таңқурайды езіп, оны қантпен араластыру керек. Шамамен 5-10 минуттан кейін мынандай пластмассалық ыдысқа құйып, оны тоңазытқышқа қоя беруге болады. Қайнатылғаннан мұздатылған тосапты жасау әлде қайда қарапайым екеніне біздің көзіміз жетті. Біріншіден, газ плитаның алдында ұзақ тұрмай уақыттарыңыз үнемделсе, екіншіден, мұздатылғаннан соң жеміс жидектердің пайдалы құрамы өз қалпында қалады. Бұны ақ халаттылар да растайды. Тіпті қайнатылған тосаптың адам денсаулығына зиян дейді.
Бюджеті ең кем дегенде 100 градуста 1 сағат қайнатылады. Сіз өзіңіз ойлаңыз, сол 100 градуста 1 сағат қайнатылғанда ол варениенің ішінде іштеңге де қалмайды. Ол біріншіден, екіншіден варениенің қайнатқан кезде оның ішіне бір келісіне дәл сондай келі қант та салынады. Сол себепті оның калориясы да көбейіп, оның пайдасынан зияны көп болады. Алайда сатушылар қайнатылған тосапты жасау қаржы жағынан тиімдірек дейді, себебі таңғурайдың бағасы келісіне 1000 теңгеден болса, дәл осы жидектің мұздатылған күйі 1500 теңгеден, ал мұздатылған құлпынайдың құны тіптен 2500 теңгеге бірақ жетеді екен. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Денсаулық сақтау бағытындағы цифрландыру нақты бір саланың ғана дамуына қажетті шарт емес. Ол экономикалық және қоғамдық оң өзгерістерінде негізгі фактор болып табылады. Қарағанды мемлекеттік медициналық университетінің медициналық орталығы жаңа технологияларды өз жұмысында нәтижелі жүзеге асырып келеді. Кешенді медициналық ақпараттық жүйе DamuMed қосымшасы бұның барлығы медициналық қызмет сапасын жаңа деңгейге көтеруге мүмкіндік береді. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің медициналық орталығы қала тұрғындарымен қатар жоғарғы оқу орындарын студенттеріне де қызмет көрсетеді. Бүгінгі күннің өзінде ақ дәрігерлер мен емделушілер жаңа технологиялардың артықшылықтарымен танысып үлгерген. Дәрігерлер электронды түрде құжат толтырады, ал тұрғындар маманның қабылдауына мобильді қосымша арқылы алдын ала жазылады. Биылғы жылдан бастап біз стационар емделушілерінің ауырған дерттерінің тарихын толықтай кешенді медициналық ақпараттық жүйеге енгіземіз. Бұл да дәрігерлердің жұмысын жеңілдетеді, себебі барлық ақпарат электронды түрде көрсетіледі. Дәрігерлер оны көріп, жөндеу мүмкіндігіне ие болады. Науқастың аурулары тарихын басып шығаруға да болады. Бұдан бөлек барлық деректері науқас емдейтін басқа дәрігерге жібере алады. Яғни екінші бір маман толық дайын ақпаратқа ие болады. Қазақстан жақын шетелдердің ішінде денсаулық сақтау саласын кешенді түрде сандық жүйеге көшіруді қолға алған алғашқы мемлекет екендігін айта кеткен жөн. Мұны ресейлік амбулаторлық 16 дәрігерлері ассоциациясының президенті Вячеслав Реутт атап өтті. Санкт-Петербург қаласынан келген қонақ кеншілер шаһарына тәжірибе алмасу мақсатымен шақыртылған. Аймағымызға ол науқастарды 16 бағытындағы жаңаша технологиялар таныстыруға келді. Бізден цифрлық медицина бойынша тәжірибе алмақ ниетте. Я приехал по приглашению медицинского университета. Мен медициналық университеттің шақыртуы бойынша тәжірибе алмасу үшін келдім. Сіздердің мемлекетте цифрлық жүйе өте жақсы дамығандығы жайында естіген едім. Бұл мен үшін өте қызықты. Өз кезегінде мен физикалық 16 бағытындағы Европада қолданылатын жаңа технологиялар бойынша жинаған тәжірибеммен бөлісуге дайынмын. Университеттің медицина орталығында цифрландыру 2016 жылдан бастап қолға алынған. Осы уақыт аралығы заманауи технологиялардың бар мүмкіндігін ашу үшін жеткілікті болды. 21-ші ғасырда озық тәжірибелерде бір орында тұрмайтындығын естен шығармаған жөн. Бұл дегеніміз жыл сайын медициналық қызмет сапасын одан әрі арттыратын жаңа қосымшалар мен ақпараттық жүйелер әлде пайда болады деген сөз. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Зейнеткерлердің назарына 1 тамыздан бастап зейнетақыларының мөлшері 50505 теңгеден аспайтын зейнеткерлердің әлеуметтік жолақы билеттері ауыстырылады. Аталмыш мемлекеттік қызмет тегін көрсетіледі. Әлеуметтік билеттерді ауыстыру Нүркен Әбдіров даңғылы 48-2 мекенжайы бойынша орналасқан Қазпошта бөлімшесінде жүргізіледі. Айта кету керек, ауыстыру кезеңінде, яғни 1 қыркүйекке дейін ескі үлгідегі әлеуметтік билеттер жарамды болып табылады. Ардақтыған апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.